Ғұламалар кеңесінде қандай пәтуалар қабылданды? Қабылданған пәтуаларды атап өтетін болсақ, бірінші педофилияға қатысты пәтуа қабылданды. Педофилия деген ол өте бір сұмдық қылмыс екенін, ол арсыздықтың жолы екенін, бұл адамзатқа қаупін төндіретін, әртүрлі ауруларды тарқататын үлкен бір күнә екенін осы пәтуада ашып көрсетті. Ислам оған қарсы екенін, исламда жаңағы ең қатаң жазаны, өлім жазаны қолдану ұсынатынын осы пәтуада көрсетті. Осыған орай жаңағы педофилияның бұл дұрыс емес, харам екені осы жерде атап көрсетілді. Екінші пәтуа сот арқылы ажырасудың және ол шариғи талаққа жататыны жөнінде пәтуа қабылданды. Үшінші, жасанды ұрықтандыру жөнінде шариғат не дейді? Осыған қатысты фатуа қабылданды. Төртінші, құрсағана болудың, құрсағана арқылы шариғатта жаңағы перзент сүйудің үкімі жөнінде фатуа айтылды. Тағы бесінші фатуа ол мына шұлыққа құсап жасалған мәселелер осы заманда жаңа қазіргі өзекті бір мәселеге айналды. Шұлыққа құсап жасалған мәселелердің үкімі жөнінде фәтуа қабылданды. Әрине, мына соңғы айтып отқан мәселе ол мына Түркиядан және Германиядан жасалған арнайы мұсылмандар үшін жасалған мәселер. Оның жаңағы көрінісі носкиге шұлыққа ұқсаған менен ол өз жаңағы мәсі болып жасалғандықтан бұған шариғат рұқсат ететін мәселелердің қатарына жататыны жөнінде фәтуа айтылды. Неге? Өйткені бұл өзекті болып тұр бұл күнде, өйткені ханафи мазхабында носкиге масих тарту, шұлыққа масих тартуға рұқсат етілмеген, әсіресе жұқа шұлықтарға. Қоғамда белең алып бара жатқан мәселелердің бірі осы кейбір жат ағымдар тіпті өте жұқа шұлыққа да масих тартуға рұқсат етіп, ел ішінде жаңағы мешіт жамағатының арасында әртүрлі жаңағы алауыздық, дүрдараздық туғызуға дейін барады. Сондықтан Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы осындай жаңағы фәтуаны қолға алып, сырты шұлыққа ұқсаған болса да, бірақ ол мәсінің жаңағы барлық сипатын қамтылып жасалғандықтан ондай шұлыққа ұқсас мәселелерге рұқсат етілді. Жасанды ұрықтандыруға қатысты шариғаттың өзінің көзқарасы бар. Рұқсат ететін жері де, рұқсат етпейтін жері де бар. Ғұламалар кеңесінде қабылданған пәтуада егер жасанды ұрықтандыру, шариғи некесі қиылған некелері бар ерлі зайыптының арасында болса, рұқсат етіледі. Оның екі жолы көрсетілді: іштей ұрықтандыру және сыртта пробиркада ұрықтандыру. Бірақ бұл жердегі рұқсат етілген жасанды ұрықтандыруға қасаң бір шарт қойылды, ол аналық клетка менен аталық ұрық ерлі зайыптікі болу керек, арасында некесі бар ерлі зайыптікі болу керек. Және ол өзінің жаңағы, егер сыртта ұрықтандырған болса, жаңағы сол әйеліне салынуы талап етілетіндігі көрсетілді. Ал егер қазір күнде жасанды ұрықтандырудың мына заманға сай жолы көбейіп кетті, әсіресе шариғатқа қайшы келетін жолдары, ол үшінші бір адамды араға салу, немесе әсіресе мына белсіздік ауруына ұшыраған отбасында, күйеуі белсіздік ауруына ұшыраған отбасында мына жасанды ұрықтандырудың аталық ұрықты ұрық банкісінен алып, немесе оны жаңағы түріне, физиологиясына қарап ұрықты таңдауда белең алып кетті, бұның бәрі шариғатқа қайшы. Шариғатта рұқсат етілетін жолы тек қана біреу, ол жаңағы екі қос ұрық, ол ерлі зайыпты, некесі бар ерлі зайыпты болу керек. Үшінші адамды араластыруға жерде шариғат тыйым салады.